Армысыз көрермен, Атамекен Бизнес Ченнелді мәдени жаңалықтармен таныстыратын мен Мереке Қонышбекқызы. Кино әлеміндегі жаңа премьералармен бастасақ. Отандық режиссерлер жаңа туындылармен қуантуда. 21 желтоқсаннан бастап, еліміздің барлық кинотеатрларында экшн-драма жанрындағы зор туындысын көре аласыздар. Фильмде ауылдан қалаға көшіп келген жас боксшы Айдын туралы хикая баяндалады. Ол анасының қалауымен спортпен қош айтысып, жаңа достар табады. Яғни, ақуатты отбасының балаларымен жақын арала бастайды. Бір қарағанда өмірінде барлығы сәтті өтіп жатқан сияқты. Дегенмен Айдынның арманы бокспен кәсіби түрде айналысу. Бір күні Айдынға қабілетін іспен көрсететін уақыт келеді. Онда нағыз төбелес пен махаббат хикаясы басталады. Айта кетейік, картинаға жас актерлермен қатар Биен тобының мүшелері қатысты. Қоюшы режиссер Шапағат Орынбаевтың айтуынша, фильм түсіру идеясы топ-томбақ бейнебаянын көргеннен кейін туындаған екен. Бүлдіршіндеріңізбен көңілді уақыт өткізер тағы бір мүмкіндік. Америкалық режиссер Карлос Салдананың «Фердинанд» анимациялық комедия жанрындағы туындысы 21 желтоқсаннан бастап көрерменге жол тартады. Бұл ең сүйкімді, жүрегі жұмсақ, мейірімді өгі жайлы болмақ. Оның дене бітімі басқалардан ірі болғанымен өзгелері секілді төбелескенін ұнатпайды. Алайда кейде өмірде әділетсіздіктер орын алып жатады. Сондай бір жағдай оның басына түседі. Мадридте ең жүйрік, мықты өгіздердің арасында өтетін төбелес жарысына қателікпен оны таңдап жібереді. Бұл аптада шығатын тағы бір жаңа туынды «Джуманджи орманға шақырады». Джо Джонстонның 1995 жылғы «Джуманджи» картинасынан тапқан табысынан соң осы фильмге Sony жаңартылған ремейк түсіруді ұйғарады. «Джуманджи зов джунгли» ойынында жасөспірімдер әртүрлі кейіпкерлерге айнала алады. Ойын барысында қатысушылар өздеріне ұнайтын кейіпкерді таңдайды. Онда батыл әрі күшті зерттеуші, көңілді қортық, ақылды профессор және ержүрек шабандоз әйел бар. Достар жолда кездесетін қақпандар мен жұмбақтарды шешіп, ойынның барлық кезеңінен өтуі тиіс. Фильм 21 желтоқсаннан бастап көрсетіледі. желтоқсаннан бастап Астана балет театрының сахнасында Петр Ильич Чайковскийдің «Шылкунчик» атты ғажайып балеті көрсетіле бастайды. Бұл өте нәзік балалар мен ересектерге арналған мәңгілік жаңа жылдық ертегі қойылымы. Үш көріністі балет «Шылкунчик» пен «Тышқан королі» ертегісі бойынша жазылған. Қойылым нағыз жаңа жылдық мерекенің символы іспетті. желтоқсан Астана опера театрының үлкен залында операдағы джаз симфониялық музыка концерт өтеді. Бағдарламада опера, симфония және тағы басқа классикалық жанр туындыларында джаз өнерінің элементтерін кеңінен пайдаланған. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері маэстро Абзал Мұхиддинов өзінің жалынды қуатымен джаз музыкасын интерпретациялау өнері арқылы көрерменді тамсандырмақ. Кеште Астана опера симфониялық оркестрі өнер көрсетеді. Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында 20 желтоқсан күні сағат 18:30-да «Үміт үзгім келмейді» қойылымы болады. Оқиға желісі аурухана палатасында өтеді. Драманың бас кейіпкері жасы 70-дегі Мейірбек туралы. Ол Құдайдың өзі өлшеп берген азды көпті өміріне ризашылығы мен қанағатымен дараланады. Сонымен қатар оның достарының арасында өмірлік жолын дұрыс таңдамаған жандардың өкініші көп кездеседі. Драмада адамгершілік пен имандылық мәселелері көтеріледі. Спорттық іс-шараларға кезек берсек, Барыс арена алаңының мұз айдынында 23 желтоқсан күні Барыс хоккей клубы мен Нефтехимик хоккей клубы арасында ойын өтеді. Өз сүйікті командаңызға қолдау көрсетіңіз. Әзірге осы демалыс күндеріңізді афишамен жоспарлаңыздар.